Шымкенттегі опера және балет театры аумағында өрт шықты. Тілсіз жау 16-шы маусымда түс ауа орын алған. 101 пультіне хабарлама түскен сәтте оқиға орнына 12 бірлік техника мен жеке құрамнан 44 адам жұмылдырылған. Мәдениет үйінің аумағында сәндік бұйымдар жанған, қызыл жалын 25 шаршы метрді шарпыған. Өрт сағат 15:40-та оқшауланып, сағат 15:45-те толығымен сөндірілді. Төтеншеліктер 20 адамды қауіпсіз жерге көшірді. Қайтыс болғандар мен зардап шеккендер жоқ. Абай ауданы төтенше жағдай бөлімінің және өрт сынақ зертханасының қызметкерлері өрттің себептерін анықтауда, дейді Шымкент қаласының төтенше жағдайлар департаментінің ішкі және сыртқы коммуникациялар тобы.